Вакцина салдыру салдырмауды көп ойланып, ақыры ектіруге бел бұғандардың бірі Рамазан Кендербай. Екпе туралы жан жақты оқып, біліп оны алған таныстарынан сұрапты. Интернеттегі алып қашпа әңгіме әрине шошытпай қоймайды дейді. Бірақ ол көрінгенге ермей, мамандардың ақылына құлақ асқан жөн болатынына сенімді. Сау атқандар айтып отырды, ауыр боласын, үш күн ауырасын деп отыр, бірақ білмеймін мен, біреулер әртүрлі жағдайда біреулер ауырмайды деп отыр. Соған қарап сау көріп отырмын. Қайсына көбірек сенесің? Енді ауырмайды дегенге сенемін сақтымыз ғой, көбісі ауырмайтын деп отыр да. Жалпы Шымкент қаласы екпе алған халық саны бойынша елде көш бастап тұр. Шаһарда вакцинациялауға жататындардың 73%-дан астамы егіліп қойған. Алғашқы үштікте Алматы қаласы және Түркістан облысы да бар. Дәрігерлер екпенің кері әсері болмайтынын әр жол айтып келеді. Бізде РКН базасы бойынша 70828 халық тіркелген. Оның ішінде бірінші компонент бойынша 29600 адам жоспар бойынша салыну қажет еді. Оның ішінде қазіргі таңда 65%-ы салынды. Ал екінші компонент бойынша 19600 жоспар бойынша салыну қажет. Оның ішінде 93%-ы салынды екінші компонент бойынша. Енді халық арасында жаңа қосымша аурулар бар, мысалы жаңа артериалды гипертония қосымша бар болса, кейбір науқастарда қан қысымы көтерілу байқалды. Бірақ жаңа дәрі берілгеннен кейін қайта салынып жатыр. Дәл қазіргі жағдайға байланысты халық саны түгел вакцинациялау қажет. Себебі өте ауыр жағдайда түсіп жатқан науқастар өте көп, өздеріңіз білесіздер. Шымкенттің вакцинациялаудан көш басында тұруына екпенің міндеттілігі мен ынталандыру шаралары септігін тигізсе керек. Жақында ғана қаланың бас дәрігері вакцина алғандар арасында смартфон ойнатқан. Еріктілер де өз үлесін қосуда. Мәселен, ерікті жастар коронавирусқа қарсы екпе алғандарға білезік таратып жүр. Жалпы еріктілермен бірлесе, бүгін біз номер 3-ші емханада екпе салдырып шыққан қала тұрғындарына сіз енді қауіпсіздіктесіз деген осындай браслеттер тағатын боламыз. Жалпы қала тұрғындарын екпе салдыруға шақырамыз. Айта кетейік, Шымкентте ковидтан көз жұмғандар саны күннен күнге көбейіп барады. Тамыздың басынан бері 200-ден астам адам қауіпті індеттің құрбаны болды. Қалалық денсаулық сақтау басқармасы коронавирустың көбіне түрлі сырқаты бар егде жастағылар қайтыс болып жатқанын мәлімдеуде. Алайда мамандардың клиникалық зерттеу нәтижесі соңғы кезде ковидтің жасарып кеткенін де анықтап отыр.